Үкмет атом электр станциясын салу бойынша референдум өткізуге қатысты қаулы қабылдады. Энергетика министрі Алмас Адам Сәтқалиевтің айтуынша, Қазақстанда атом энергетикасын дамытуға барлық мүмкіндік бар. Сондай-ақ бұл ауқымды жоба елдің энергиялық тәуелсіздігін қамтамасыз етудің ең дұрыс шешімі. Бүгін министрлер ауқымды жобаны жан-жақты талқылады. Оңғар Алпысбайұлы тарқат берсін. Жиында сөз алған энергетика министрі Алмас Адам Сәтқалиев атом электр станциясын салу не үшін қажет екеніне жауап берді. Қазір Қазақстан бойынша қуаттың 66% көмірден алынып отыр. 21% газ, 7%-ға жуығы су электр станцияларының үлесінде. Жаңартылған энергия көздеріне тұтынылатын тоқтың 6% тиесілі. Қолданыстағы жылу электр станциялары 70%-ға тозған. Энергия тұтыну көлемі жыл сайын 3-5% артып келеді, ал 2035 жылға дейін сағатына 150 миллиард киловаттқа дейін жетеді, дейді министр. Ал өндіріс көлемі одан 20 миллиардқа аз болады. Бүгіннің өзінде өнеркәсіп, металлургия, IT, медицина, ауыл шаруашылығы сияқты салаларда жаңа ауқымды жобаларды бастау үшін энергия тапшы болып тұр. Егер кәсіпорындарды ашсақ, экономикалық өсім жылдамдап, жаңа жұмыс орындар ашылып, халықтың тұрмысы жақсаратын еді. Қазір әлемдік ірі компаниялар көмірмен жұмыс істейтін станцияларды салмайды, өйткені көміртегі бейтараптылығы келісіміне қол қойған. Қазақстанның климаттық ерекшелігіне байланысты жел, су, күннен де тұрақты энергия өндіру мүмкін емес. Маусымдық тапшылықты қамтамасыз етуге ғана қауқарлы. Ал газ станциясын салайық десек, өзімізде де газ тапшы. Атом электр станциясы ең қауіпсіз әрі тұрақты қуат көзі саналады. Біз 2018 жылдан бері бірқатар зерттеулер жүргіздік. Қандай технология пайдаланған тиімді, қуаты қанша болу керек, қай жерде орналасу керек екенін анықтадық. Біздің зерттеу қорытындылары мен әлемдік ұйымдар да келісіп отыр. Қазақстан қазір Жапония, Қытай, Франция, Ресей елдерінің жобаларын қарастырып жатыр. Барлығы 3+ буындағы реакторларды орнатады. Қазақстанның таңдап отырған су энергетикалық реакторы, жаңа әріптесім айтып өтті, ең алғашқы 1957 жылы салынған. Міне сол 67 жылдың ішінде 415 реактор жұмыс істеп тұр. Осы 67 жылдың бойында бір рет бір оқиға болған емес. Штаттық режимде жұмыс істеп келе жатыр. Бұл қауіпсіздіктің бір белгісі. Тіпті Қазақстанның ядролық зерттеу институтының базасында тура осындай реактор бар. Оған қойылатын қауіпсіздік талаптары атом станцияларымен бірдей. Осы қазандықтарды отандық ғалымдар жылдар бойы қиындықсыз басқарып келеді. Бұл тәжірибелі кадрлардың өзімізде де бар екенін дәлелдейді. Бізде ядролық отын өндірісі толықтай дерлік игерілген. Шағын реакторларды пайдалану тәжірибесі жинақталды. Бұл бағытта мамандар мен ғалымдарымыз да бар. Кадр даярлауға да көңіл бөлініп келеді. Одан соң Алмас Адам Сәтқалиев үкіметтің референдум өткізу туралы қаулысын қабылдауды ұсынды. Үкімет қаулысының жобасына дауыс беруді ұсынамын. Үкімет мүшелері бір ауыздан атом станциясын салу бойынша референдум өткізуге қатысты қаулыны қабылдады. Бұл құжат президент әкімшілігіне жолданатын болды. Оңғар Алпысбайұлы, Айдос Тұрғынов, Светлана Абдрахманова, ұлттық арна, Астана.